қабанбай батырдың түп қазақ емес дәл осылай тарихшы радик темірғалиев мәлімдеді айтуынша болашақ батырдың атасы әлдебір тоқтар қожа есімді сарт болған көрінеді шамамен 16-17 ғасырлардың басында найман тайпасының қаракерей руында байыстың қызы мақта өмір сүрді ол шыққан тегі сарт болған тоқтар қожаға тұрмысқа шықты есімі айтып тұрғандай тоқтар қожа исламның алғашқы миссионерлеріне шыққан қожа табының өкілі болуы әбде мүмкін бұл некеде мақта байжігіт ер пен ержігіт атты екі ұл туды бірде ұтар қожа отанына оралып өзімен ер жігітті алып кетеді Бай жігіт анасының найман туыстарының арасында қалып өсті оның шөбересі аңызға айналған қабанбай батыр аталмыш мәлімдемеген наразылар көп болған анық те бұл деректерді шәкәрім құдайбердіұлы құрбанғали халид мұхамеджан тынышбаев сынды елеулі тұлғалардың жазбалары растап тұр мен үшін қабанбай батырдың түп тамыры маңызды емес оның қазақ халқына сіңген еңбегі әлдеқайда маңыздырақ деректерді сипаттамада қалдырдым